Ал сарапшылар әлемдік пандемияға қарамастан үгіт-насихат тиісті деңгейде жүргізілді дейді. Айта кету керек, осы жолға мәжіліс және жергілікті мәслихат депутаттарының сайлауы алғаш рет конституцияда белгіленген мерзімінде өткізіліп жатыр. Мәдина Садықованың айтуынша, биылғы жылғы сайлауға дайындық жоғары деңгейде өтіп жатыр. Басты ерекшелігі пандемияға қарамастан үгіт-насихат жұмыстары қарқынды жүргізілді. Ал халыққа кез келген ақпарат қолжетімді болып отыр дейді. Сондай халықаралық қауымдастықтың барлық саяси процесті бақылап отырғанын естен шығармау керек. Міндет елдегі тұрақтылық пен құқықтық жүйенің беделін сақтап қалу керек деген пікір айтты. В целом полмотия. Алматы қаласы бойынша сайлауға дайындық процесі жоғары деңгейде өтіп жатыр. Себебі барлығы да өзінің жұмысын тыңғылықты орындауда. Бүгінде сайлау туралы білмейтін адам жоқ. Бұл да халықтың саяси сауаттылығын арттыруға бағытталған ауқымды шара деп санаймын. Сайлаудың әділ өтуі үшін биыл тұңғыш рет бақылаушылар мектебі ұйымдастырылды. Оларға конституциялық заң, сайлау демократиясының принциптері, этика, нақтылық пен ашықтық негіздері бойынша сабақтар өткізілген. Биылғы сайлау белгіленген мерзімде өткізіліп жатыр. Бұл басты ерекшелік деп ойлаймын. Сондай-ақ әлемдік пандемия кезеңіне сәйкес келді. Сондықтан орталық сайлау комиссиясы ғана емес, әрбір азамат ертеңгі сайлаудың жоғары деңгейде өтуіне жауапты. Маска тағып, әлеуметтік арақашықтықты сақтау керек екенін ұмытпайық. Айта кетейін, орталық сайлау комиссиясының мәліметінше парламент мәжілісі депутаттығына кандидаттардың сайлау алдындағы қызметі 10 телеарнада, 8 радиостанцияда, 22 интернет ресурста және 19 баспа бұқаралық ақпарат құралдарында жүргізілген. Жанар Ғаниқызы, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы.